Отаны үшін мақтаныш сезімін қалыптастыруда, ел тәуелсіздігін нығайтуда мемлекеттік рәміздердің алар орны ерекше. Қазақстанда ту, елтаңба, әнұран мемлекеттік рәміздер болып саналады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заң 2007 жылы 4 маусымда қабылданды. Осы заңға сәйкес жыл сайын 4 маусым Қазақстанда мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Рәміздердің түп төркінінде ұлттық рухты көтеру, ізгілікті арттыру, әр адамның кеудесіне отанға деген іңкәрлік сезімді ұялату жатқаны анық. Рәміздеріне қарап, елдің тарихын, мәдениетін, дінін, тілін, дәстүрін, барлық құндылықтарын білуге болады. Мемлекеттік рәміздер еліміз үшін, мемлекет үшін баға жетпес қазына, таусылмас байлық. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы. Ту мемлекеттің егемендік пен біртұтастықты білдіретін басты рәміздерінің бірі. Ортасында шұғылалы күн, оның астында қалықтап ұшқан қыран бейнеленген тік бұрышты көгілдір түсті мата. Тудың сабының тұсында ұлттық өрнек тік жолақ түрінде нақышталған. Күн, оның шұғыласы, қыран және ұлттық өрнек бейнесі алтын түстес. Тудан қазақ елінің көк аспанның астындағы бейбіт сүйгіш халық екендігін, дала бүркітінде еркін, қиядан қияға самғайтындығын, ал алтын күн байлықты, дархандықты ұқтырғандай. Тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік туы ресми түрде 1992 жылы қабылданды. Оның авторы белгілі суретші Шәкен Ниязбеков. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы мемлекеттің басты рәміздерінің бірі. Елтаңбадағы әрбір бейне қазақ бейнесін аша түсетіндей. Шаңырақ, уықтар, аңыздағы қанатты пырақтар, жоғарғы бөлігінде көлемді 5 бұрышты жұлдыз, ал төменгі бөлігінде Қазақстан деген жазу бар. Бесеуі де бір-бірімен өз үйлесімін тапқан. Егеменді Қазақстанның елтаңбасы 1992 жылы ресми түрде қабылданды. Оның авторлары белгілі сәулетшілер Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлиханов. Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны. Әнұран мемлекеттің басты рәміздерінің бірі. Қазақтың төл туындысы, салтанатты әні. Тәуелсіз Қазақстанның тарихында еліміздің мемлекеттік әнұраны 2 рет 1992 және 2006 жылдары бекітілді. Елдің дыбыстық рәмізінің танымалдылығын арттыру мақсатында 2006 жылы жаңа мемлекеттік гимн қабылданды. Оның негізі ретінде халықтың арасында кеңінен танымал «Менің Қазақстаным» патриоттық әні таңдап алынды. Ол әнді Шәмші Қалдаяқов 1956 жылы Жұмекен Нәжімеденовтің сөзіне жазған болатын. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев әнге мемлекеттік гимн жоғарғы мәртебесін беру мақсатында музыкалық туындының бастапқы мәтінін өңдеді. Қазақ елі туымен тұғырлы, елтаңбасымен қуатты, әнұранымен айбатты. Елдігімізді айшықтайтын басты рәміздеріміз жарқырай берсін.